Қашан тұрамын мен? Тұру керек еді, шаршамай. Тұрайыншы, болды, шаршадым уже. Тұрайыншы. Ай, белім ауырып кетті. Компты, комп кеше ойнап ойнап ұтылып, ұйықтап қалдым ше. Просто кеше өзім ауылымда жүріп, біледі, тек ауылға келген соң ғой, короче, просто шақырды мені осы ауыл ше. Так, че-то тағы да жоқ қой. Неге жоқ бәрі? Түсінбедім, неге жоқ деймін да. Так, жақпақшы, мен видео түсіріп жатыр екенмін ғой, намаз қайта салайын. Ей, барлықтарыңызға, достар, фото қойсыңдар. Достар, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Менің арнама қош келдіңдер. В общем, мен осылай жүрмін енді. Мынау осы неге қайтып келдім, кеттім мен. Етіп қауызға бір барып кетейінші. Так, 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 жаққа мән бермеңіздер, сіршеге мән бермей ақ қоямыз. Ей, жақта бір жігіт. Ей, Ангел! Ау, не болды, не болды? Қалайсың? Ей, қалай кіріп кеттің мына жаққа? Кеше түнде келген ғой машина. Ма, маған айтпай кіресің, ә? Ей, немене, мына ноутбугың қисық, а? Ноутбук қисық емес қой, нормально. Неге? Не істеп жүрсің, е? Жүрмін. Не? Айтпай тұрмадым ба мен әлде? Тұрмайсың ғой сен. Оятсаң, тұрсаң, оятпайсың. Мен өзім сондаймын. Ей, мына жаққа отырып, скалкаларыңды қойып қойсың ғой, Менікі ғой, ей. ә? Сатып ала салдың, ә? Жоқ, сатып алған жоқпын. Сатып алдың ғой, мойындасай. Менікі. Ангел, мойындашы, сатып алдың ғой. Мә, мен деген ше, мә, кетті, жүрейік. Жүрші, далаға барып кетейік. Ей, кетші. Мына жаққа. Е, алмайтын шығарсың. Не болды екен сонша? Жай интерес қуып жаттым. Ей, креатив па, не сенде? Ей, ей, Сатып онда алдым креативті. Ей, сен ол жақта онда отыра тұршы, мен или жүрші, маған бірге барасың. Е, мына сындырып тасташы. Өзің сындыр сен. Е, сындыршы, не бар, мен как келемін, мен огород егіп қайтайын. Мэр айтқан болатын бүгін мен Содан ақша келсем. тауып отырсың ба әлі? Жұмыс табу керек. Қалаға барамыз ба, бір нәрсе. Өзім, менің қалтамда 2 миллион бар. Білмеймін, 2 миллион тағы да қосып, бір қосып, тағы да бір. Достар, в общем, мен Зикомен кездесіп қалдым. Зико, давай амандасып кетсей енді сен. Сен, достар, видео түсіріп жатырсың ба, не? Е, сол видео түсіріп жатқан. Іш пысып просто енді. Қалтамда 100 миллион бар. Не, Бугатти алып бересің ба? Бугатти ма? Маған Білмеймін. Маған Бугатти алып берші. Ей, сосын көреміз, сосын аламыз да. А. Сосын көреміз. Ей, не істеймін? Бугатти өзің айдап келесің, болмаса мен сындырып аламыз. Менде права жоқ қой, білесің ғой. Сатып алу керек әлі қалаға барып. Бар. Ертең қалаға барып, не, екеуміз барып кетейік та, сенің неңді алып кетейік. Сосын маған ары қарай не, права алайық. Маған да Бугатти Мистрал алу керек еді. Не, Ютубтан ақша түсіп отыр. Әмән, түсіп отыр ма? Е, мен жинап жүрмін, 50 миллиондай ма бар қазір. Қазір менде 150 миллион бар. Ә, байсың ғой, Ютуб түсірмесең де байсың ғой. Менің криптовалюта ғой. Трейдингпен айналысасың ба? Ютуб түсірмесең де байсың ғой. Енді білемін ғой мен. Е, сол біз ақшадан қайдан алып жүреміз ғой күнде, білесің ғой біз. Сен ақша құрта бересің ғой. Жоқ, мен құртпаймын. Иә, құртамын ғой, бірақ енді жинап жүрмін. Енді ба? 50 миллиондай шамасы бар қазір. Бугатти Мистрал боламын менде тоже. Сен ақша қосасың деп ойлайсың енді. Неге дегенмен доспыз ғой. Өзіме алу керек. Енді Саған арзан аламыз ғой. Саған әлі қайда? М? Саған әлі қайда деймін. Онда әлі бар. Ойбай, біз де жүрейік ше машинамен, қыздармен. Или гелик аламын, или Ламборгини. В общем, Ойлап жүрмін. Бұйырса десей. Бұйырса. Ай, так, көреміз десе, в общем, ә. Ой, сонымен. Істеп жатсың ба? Ей, Сен өзің үй салып ал сол жақтан, мен жақында сол жаққа кіремін. Өзің есік сатып алшы. Е, сосын мен оны білесің ба, ана не, нені бар емес па? Аты не дей, Ютуб хауста қаншаға сатып алғанын білмейсің ғой. Неше? Көп. Кредит қалдың ба? Қымбатқа сатып алдым. Жоқ, ақшам бәрі кетіп қалды почти, сосын кішкене жинадым. Неше теңге? А, ой, неше миллион? Бір 70, 60, 80-дей. Жоқ, енді ойнап айттым, енді 100-ге шамасы, 100-дің шамасындай. А, көп адам істеді дейді ғой. Ей, мынау не? Ангел, айтайыншы, Ангел. Ау. Ангел, қасыма келші. Күтсем. Сыртқа қарай бір бір тартылып. Салып жатырмын. Гараж салып жатырсың ба? Жоқ. Е, не салып жатырсың? Алтындар бар, алтындарды қаққа сақтаймын деп, мына жаққа сақтаймын А, екеуміз сақтайық та сол жақта, ешкім, бірақ ешкім білмесін. Деген. Өзім сақтаймын. Сен алтын бар ма? Сақтайық та. Сен алтын бар ма? Алтын бар ғой, білесің ғой, мен любой жерде тауып аламын ғой. Банк тонайын ба? Ой, кешіріңдер, қайдағы банк тонаймын? Құрсын, құрсын, ондай араласпаймын мен, шын айтамын. Өтірік айтып жатырмын мен, сен прикол үшін ғой. Прикол дейтін прикол ғой, дос. Мен достарым, менің подписчиктерім біледі ғой. Е, жүрші, мен саған бір нәрсе көрсетейін, ана жақта бір нәрсе тұр. Мә, Бірінші барып көрсе сен. Ангел, болшы. Ка, салып алайын оны. Ангел, болшы. Ка, ка, ка. Ангел, болшы. Ка, ка, ка. Ішіне Ішін алтын. істемей ақ қой онда. Ішіне алтын салайын да. Ішін істемей ақ қой онда, қазір сосын істейсің. Қызық болып тұр маған, Ангел. Күтсем. Достар, жаңа ана не көрдіңіздер ғой, кузница, ойбай, грядканың астында не, мен грядканың астында не бар екенін соны как тексереміз енді, не бар екенін. И кет, Ангел. Қыр деп сатып алғансың ғой, сатып алсайшы. Ей, сатып аламын сосын. Сатып алғансың. Міне, мен неше алтын бар екен. Мына бір шамасында бір 100 миллион алтын сатып алсаң, 100 миллион. Мен жақында мэр болып алайын ба, айтып. 100 миллион. Енді админ бізбен таныс қой, білесің ғой, ютуберлермен таныс болады. 100 миллион не тұрады мына бір мен ше, мына бәрі алтын сатсаң ше. Аз екен ғой. 200. Ой, сонда сен маған да екі мистрал жетеді екен ғой. Е, ана көрінеді ғой, шамалы жауып қойсай. Күт енді. Е, бергеші, бірге тексерейікші. Мен тексеріп, тезірек тексеріп болды. Е, тоқтай, кірмей жатыр, мен достарыммен не істеп Қаяқтан ол? Тұр ғой, міне. А, міне, міне. Е, тоқта, достар, ошымше осындай нәрсе көріп қалдық біз зикой. Досым, кел. Е, не болды? Мынау не, қан? Не, не қан ол, не? Келші. Е, түсе а, айбу, аяғым. Мынаны қара. Ойбай, е, ей, адам труп, мынау шынған ба? Е, мынау шынған ғой, мынаның қаны ғой. Опа, мыналарды сатуға болады. Е, қайдағы сатуға болады, е, ауру? О, мына балта нормально екен. Жаймен жүр. Алып қояйын, мына камерада кетеді нормальға. Ей, алмай, ауру. Я қазір нетка полициялар шақырамын мен. Аха, мынаны да алайын. Ей, полициялар қазір. Арақ та кетеді. Е, қойшы, Ангел. Иә, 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 болды, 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 кет, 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 полиция шақырды. Ә, Ангел, қойсай, тастанады, Ангел. Кат не, сен ізің қойып қойса, білесің бе, хана бізге. Ей, өзім мусорға тастадым. Қалай бір секундтың ішінде мусорға барып? Давай, кеттік. Е, түн болайын жатыр. Ертең істейміз, ертең түн болып жатыр, кеттік. Ей, тоқтасай, мынаны қарақшы. Е. О, қазір креатив қалай мінесің да, қай креатив жоқ қой сенде. Басын алып тастаған ғой. Е, кім, админге звондашы. Енді қалай, неге? Админге звондашы. Неге, айтшы. Маған не, не істеп жүрсің сен? Өзің ақша төлей салсай, байсың ғой. Е, сен жаңа бай емессің дедің ғой. Е, ақша жоқ қой, не? Е, таң қалдым. Е, е, мынау, е, мынау коляска саған отыратын екен, ә? Е, кетші, кеттік, міндік. Сен отырған жоқсың ба, әйтеуір? Кетейін. Е, қалай кеттің? Ай, боқтамай сөйлесейші, бауырым. Е, бауырым, ашсаңшы, ашсаңшы, бауырым, ашшы. Иә, иә. Мә, ангел, айырамын ше бір күні. Ашшы деймін, ангел. Енді шыға алмай тұрған жоқпыз ба? Ой, байтыр, ісіне мінші, батшы. Бош, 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 ангел, ангел. Болды. Білесің ғой, мен жын ангел. Опа, болды. Сангел, пангел. Кет, ұйықтаймын. Е, ұйықтай қояйықшы. Иә. Енді есік жауып қояйық. Давай. Е, құрып кетті мен көзімді. Құрып кетті мен көзімді, ей. Құрып кетті, бар, өзің неге жат. Сен өзің білмейді, бір. Е, болса, тездет. Е, мына жаққа салып алмайсың ба енді? Давай, тездет, спать болшы. Спать. Сосын, достар, қазір жалғастырамыз, күте тұрыңызшы. Мына бір нәрсе болды, ұйықтап қояйық сосын. Әйтеуір дегенде тұрдым ғой. Шықтым ғой әйтеуір дегенде. Е, ангелға тездетіп айтайын, сосын ана тексер. Ангел! А, өзі оянмын мен. Шықшы, бол. Күтші. Ангел, күтші дей берме, бол, шықшы. Ананы тергеуіміз керек. Ангел. Өзің терге. Ангел. Ау. Шықшы. Ангел ау, шыға қойшы. Не, телевизор қойып отырсың ба? Телевизор кіп кішкентай ғой. О, ангел. Не? Бош. Ә, ангел, адам емес екенсің. Болды. Ангел, адам емес, мал екенсің. Бетіңе айтсам. Кет, жүр, тексерейік. Бай, бай. Е, кірмей тұр, күте тұршы. Бір Полиция шақыр, сіз болды. Ай, так, так, так. Так, келдіңіздер ма? Иә, келдік. Осы мына жақта сіздер қарап алыңыздар. Бұл жақта өлген тірілер бар. Бұл жақта біреулердің отпечаткалары болсаңдар, давайте не істеп кетіңдер. О, қараймыз, кеттік. Сіз кеттік, напарник, кеттік. Қарай беріңіздер. Ангелға кетіп қалды, бірақ іш ауырып жатыр, кетіп қалды. Иә, дәрігер мырза, ана жерде не тұр, сол жақтан Біз қарап. алып кетеміз ғой қазір. Ана ана жерге қазып кетеміз соларды. Адамдарды. Иә, полиция мырза, сіздер Ау. естідіңіздер ғой? Иә, естідік, естідік. Естідіңіздер ғой деймін. Иә, естідік, естідік. Сіз естідіңіз ғой? Иә, естідік, естідік. Сосын осы жақта кіріп тексеріп кеттіңіздер. Тексереміз, тексереміз, тексереміз. Достар, осы менде осындай видео болды. Қасым, мен осымен видеомды аяқтайыншы, енді көп болып кетті. Және де менің қасымда болған дәрігер, полиция, өлік, труп, О, келдім, грядка, мен. Келдім, досым. ангел пұтынан шығып келді. Міне, не, не, полициялар Сау келді. болыңыздар, достар. Давайте, всем пока пока, чао.